Енді қосылған оқушылар, қайырлы күн, қайырлы түн. Бүгін Наурыздың 22-сі. Наурыз мейрамы баршамызға құтты болсын. Құтты болсын, ағай. Ата осы Наурыз айында баршамыз бір жақсы жетістіктерге жетейік, Алла қаласа. Амин. Бүгін жалпы сіздермен бірге өтетін тақырыбымыз, қарастыратын тақырыбымыз органикалық химияға кіріспе. Жалпы органикалық химияны не білу керек? Бірінші кіріспей тұрып органикаға. Бұл тақырыптарды бүгін қарастыратын боламыз. Сабақты бастайық. Егер мүмкін болса, дауыстарын өшіріп қойсаңыз, иә? Жалпы органикалық химия қандай химия ол? Нені зерттейтін химия ол? Органикалық химия. Бұл жалпы көміртектің химиясы. Көміртек. Бұл органикалық химияда сіздер білуіңіз керек. Көміртекті жақсы білуіңіз керек. Сутекті. Соңғы жағында күкірт қосылады. Азот қосылады, сосын ортасына таман бізде уже оттек қосылады. Яғни бізде айтады, бұл органикалық химия көміртек пен сутектің химиясы. Көміртектің химиясы деп айтсақ та болады. Ешкім бізде осы. Енді органикалық химияға кіріскен кезде біз енді ең бірінші бір төрт түрлі ұғымды біз білуіміз қажет. Ең бірінші ұғым гомологты қатар дейді. Гомологты қатар. Бірінші білуіміз қажет ұғым. Екінші білу керек ұғым бізге радикал деген ұғым білу керек. Радикал. Үшінші бізге білуіміз керек изомер деген. Изомер. Төртінші бізде гибридтену. Тену немесе гибридизация деген. Осы ұғымдарды мықты білетін болсақ, бізге органикалық химия қатты қиын болмайды. Бізге қиын болудағы мақсат, қиын бол, органикалық химия қиын, органикалық химияны жаттай алмаймыз деген нәрселер. Осы төрт ұғымды дұрыс білмесеңіз, сізге органикалық химияда былайша айтқан кезде өте қатты қиын болады. Сондықтан сіздерге айтарым, осы төрт ұғымды мықты меңгеріп алсаңыздар, ар жағында бір 14-15 сабақ бар, соны бітіре саласыздар. Қатты қиын емес ол органикалық. Яғни сіз білуіңіз керек, ең бірінші түсінуіңіз керек. Гомологты қатар деген не екен? Содан бастайық. Гомологты қатар. Мысалы, мен жеті ағайындымын үйде. Айнагүл, Нұрбек, Айгүл, Рысгүл, Баймұрат, Еркенай, Қайрат. Енді осы ағайындылар қараңыздар. Бұның бәрі біздің басты әріптерді құрайтын болса, біз менің әкемнің аты шығады. Анарбек. Енді бұны не үшін сіздерге айтып жатырмын. Енді гомологты қатар деген нәрсе жалпы, гомологты қатар дегеніміз. Жалпы, не деген сөз? Ағайындылардың қатары деп айтамыз. Қарапайым тілмен айтқан кезде бәрімізге түсінікті тілмен айтатын болсақ. Гомологты қатар десе, ағайындылардың қатары екен. Яғни бұларды Айнагүл мен Нұрбектің айырмашылығы бір жасында, иә? Жасында, түрін жалпы арасында бір жас болады. Қаншада бір жас. Сол сияқты гомологты қатарда соған байланысты. Мысалы, біз алкандарды алатын болсақ, алкандар. Метан бірінші. Бутан. CH4. Этан. C2H6. Пропан. Бұл CH8. Аха. Бутан. C4H10. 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 Пентан, иә? C5H12. C5H12. Гексан. C6H14. C6H14. Аха. H14. Сосын еді бізде? Гептан. Гептан. C7. C7. H16. H16. Сосын?
Oktan. Жок. Ой, кеп. Октан. Октан. Сыз 8. 8, аш 18. 18, аха, маалыс. Нонан, сонун сосуну, нонан. 9, аш 20. 9, аш 20. Сосун эң соңунда декан. Декан. Ал университетке барган кезде силер айтат, декан деп айтат да. Декан деген сөз жалпы 10 адамга, 10 адамдан көп адамга бастык болсо, аны декан деп атайт. Университетте декандар бар. Соған байланысты сол түсініп алсаңыздар. Енді қараңыздар. Бұл екеуінің бұл енді не үшін жаздық бұл нәрсені? Жалпы гомологты қатар деген сөз мана CH4 пен CH2H6-ның айырмашылығы CH2 тобында. CH2. Бір-бірінен айырмашылығы, яғни гомологты қатар дегеніміз, гомологты қатар деген бір немесе бірнеше CH2 тобында айырмашылығы бар заттарды не дейді екенбіз біз? Гомологты қатар деп атайды екенбіз. Бір немесе бірнеше CH2 тобында айырмашылығы бар заттарды не дейміз? Гомологты қатар деп атайды екенбіз. Яғни мына қараңыздар. Ен түсініп көрейік. CH4-ке қосамыз CH2-ні. Нәтижесінде CH2H6 шығады. Не шығып жатыр бізде? CH2H6. Кетан шығып жатыр, иә? CH6. Айырмашылығы екеуін. Тағы да CH2-ге қосайық бұған. CH3H6 шығады. Пропан шығады. Пропанға CH2-ні қосайық тағы да. C4H10 шығады. Бутан шығады. Аха. Енді осы жерде қараңыздар. Сонда бізде гомологты қатар не десе, бұл сұрақ келеді сіздерге, жарай ма? ОБТ-да келеді. Яғни гомологты қатар дегеніміз сонда. Яғни не екен? Бір немесе бір CH2 тобының айырмашылығы бар заттарды дегеніміз. Гомологты қатар дегеніміз. Сол нәрсені сіздер түсінулеріңіз қажет болады. Жақсы ма? Радикал. Түсінікті ғой бұл, сіздерге? Енді қараңыздар, екінші ұғым бізде қандай ұғым еді? Радикал. Радикал. Радикал дегеніміз не жалпы? Радикал дегеніміз мысалы айтайық. Ол радикалға келеге. Сонда түсін өзгерді. Радикал деп алайық енді. Радикал дегеніміз метан ғой. Мына CH4 де. Енді сол CH3 болса, бұл радикал болып тұрады. Мына сызықша келеді CH3. Бұның аты метан емес, метил болады. Аха. Мына А-ның орнына ил деген жұрнақ жалғайды. Сонда метил деген радикал екен. Мына этан дегеніміз C2H5 бұл не? H5. Этил. Этил радикал екен. Аха. Мына C3H7 бұның аты пропил. Сосын C4H. Аха. Бутил. 9 бұның аты бутил радикал болды. Аха. C5H10 бұның аты пентил. Сөйтіп ары қарай кете береді, иә? Қалғанын өздеріңізге толықтырып алсаңыздар болады. Гексил, гептил. Аха, октил, нонил, енді децил болады. Жарай ма? Декил емес, децил болады. Енді декил деп айтады, бірақ децил деп айтқан дұрысырақ болады. Гепсил. Аха, децил. Аха. Жалпы радикал түсінікті болды ма? Иә. Бұл радикал не үшін айтып жатқан себебіміз, мына изомер деген тақырыпқа келген кезде бізге сол изомер деген ұғымды үйрену үшін бізге мына радикал деген ұғым бізге маңызды болды. Өте қатты маңызды. Егер осы изомерді, толық изомерді жазып шықсаңыздар сіздер, жаңа бізде бутаннан басталып, бутаннан деканға деген толық изомерді жазып шыққан оқушы болатын болса, онда сіз былайша айтқанда керемет жансыз. Себебі сіз негізгі ұғымды толық түсініп алдыңыз. Кезінде мен де түсінбейтінмін, изомер деген не деп. Университеттің өзінде түсінбедім де мен мысалы. Бірақ жаза аласың, бірақ не екенін түсінбейсің. Сөйтіп кейін қарасақ, бұл маңызды қосылу екен. Мысалы, органикалық заттар жылда өте көп алынады да, синтезделеді. Себебі ол әртүрлі жаңа изомерге байланысты деген да. Оның неше түрлі изомері бар, соған байланысты жаңадан заттар алыла беруге болады екен. Жарай ма? Түсіндіңіздер ғой? Сонда ағай, синтезделген кезде жаңадан заттар түзіле ма сонда? Иә, жаңадан заттар мысалы, иә,
ол жерде полимерлерін етті, ең жаңа затты, мысалы, метанмен тағы бір затты қосып, немесе етанмен, этилен тағы, со полимер деген нелер бар, оғым бар кәзір. Ең органикалық кемен, ең соңғы жағында. Со со полимерге байланысты жаңадан заттар алып елгі болды, полимерленіп. Неше түрлі заттар бір-бірімен қосатын болса, полимерленіп кете береді, ұзын тізбек болып кетеді. Соған байланысты, ол жаңадан не заттар алуымыз болды. Сондықтан органикалық заттар жылдан жылға көбейіп жатқан себебі именно сол со полимерге байланысты екен. Жақсы ма? Аха. Онда келесі. Бізде қандай ұғым еді? Органикалық ұғым. Изомер деген. Үшінші ұғым бізде. Изомер. Изомер. Изомер деген не? Құрамы бірдей, бірақ. Аха. Құрылысы әртүрлі. Құрамы бірдей, құрылысы әртүрлі. Мысалы, мен мысалы тік тұратын болсам, Баймұрат ағаймын бәрібір, иә? Иә. Құрамым солай. Қисайып тұратын болсам, бәрібір Баймұрат ағаймын, бірақ менің құрамым бірдей, бірақ қасиетім ше. Қасиетіміз әртүрлі. Әртүрлі. Неге әртүрлі болады? Себебі мен қараңыздар, қазір мен тік тұрып ұратын болсам, қаттырақ тиетті менің ударым. Қисайып тұрсам, әлсіз. Сәл әлсіз кетеді. Сонда изомер дегеніміз құрамы бірдей екен, бірақ оның қасиеттері әртүрлі болады. Құрамы бірдей, жақсы ма? Химиялық қасиеттер әртүрлі болады оның. Екі түрлі болады. Изомер деген нәрсені осылай түсініп отырсаңыз, яғни өзіңіз нормальный тұрған Баймұрат ағай, сосын не очень нормальный тұрған Баймұрат ағай. Түсіндің ба? Иә. Енді сонда изомер бізде алкандардан бастады. Мысалы, метанда изомер жоқ бізде. Метанды жазған кезде құрылымды құрылымды. Төрт изомер болады. Изомер, метанда изомер жоқ. Жарай ма? Мына бізде молекулалық формасы, мына құрылымды формасы. Яғни мына жерде көміртек төрт валентті болып тұр. Сол нәрсені ескерулеріңіз керек. Одан кейін бізде бұл метан. Метандан кейін қай элемент қай қосылыс еді? Этан. Этан. С2H6 этан. Этанды шығатын болса, құрылымдығы екі көміртек жазып аласыздар. Жатады ғой изомер. Аха. Одан бұл изомер жоқ. Жақсы ма? Көмір жоқ па? Сутек. Сутек. Бұл құрылымдық формасын жазып отырмын сіздерге, жарай ма? Немесе бұны біз сіздер басқаша С3, С3 деп жаза аласыздар. Мынандай жазсын десеңіз де бұл этан. Мынандай құрылымдық формула арқылы жазылған болса да бұл да этан. Мына молекулалық формамен жазатын болса бұл да этан болады. Яғни бізде бірінші метанда, этанда изомер жоқ екен. Сосын пропан. С3H8. Бірінші көміртекте неше қаңқасын жазып алсаң 3. Енді қараңыздар. Маңыздысы мына ең сыртында бізде көміртек мына әрбір байланыс сызық оның байланысты береді, жарай ма? Сонда көміртек 4 мына сызық оның валенттілігін де көрсетіп тұр. Көміртекке 4 сызық келіп тұрса, көміртек 4 валентті. Сонда мына жерге бір сутек керек, мына жерге бір сутек керек, мына жерге бір сутек керек. 4 қолы сақты ғой. Иә, 2 сутек керек. Мына жерге бізге 2 сутек, мына жанына 1 сутек керек. Бұл бізде пропан екен. Немесе С3, С2, С3. Көріңіздер ме, сыртқы көміртектерде, ең шеткі көміртектерде сутектің саны 3 болады. Енді бұл біз пропан. Енді бұда изомер жоқ. Бұдан басқаша жазамайсыз бұны, қисайтамайсыз бұны ешқашан. Енді бізде пайда болады. Бізде 4-ші элемент, бізде қандай элемент еді? Қандай қорытпан? Бутан. Бутан, иә? Бутан. 4. H10. Енді бұның бірінші несін жазамыз? Енді шашырап жатқан жазбаймын, жақсы ма? Енді біз шашырамай жатқанда. Бұл көміртек 4-ке тұр. Сыртында 3 көміртек. 3. Ортасында 2, 2. Ортасында 2, 2. 3 мына сыртында 3 болады. Алсаш 3 қой, H. Енді бұның аты не болады? Қандай атын атаған кезде? Бутан. Бутан болады. Қандай бутан болады? Нормальный бутан. Нормальный. Нормальный. Не очень нормальный емес. Нормальный. Нормальный Баймұрат ағай сияқты ғой. Нормальный бутан. Бірінші атын нормальный бутан. Серьезный тұр бұл жерде. Жақсы ма?
Handsome boy deyip krasavçık болуп тур бул жерде. Aha, endi ikinci ne istiyemiz? Kömürtektin sanın kısqartamız. Kömürtektin sanı mana jerde 4 deyildi, negizgi tizbek deyitin an, jaray ma? Негизги тизбекте көмүртек 1 2 3 4. Энди не истебиз? 4. Осыны 3-өгө кыскартабыз. Жарай ма? Энди бирөө бизде жаңа радикалга радикал болуп кетет. Мына сыртында жалгай алмайбыз радикалды. Мына сыртына жалгай алмайбыз. Ортасынан. Дәл ортасынан. Көмүртек метил радикалдын ортасына. Аха, мына жерде. Бул кезде агай бөлүнүп кете ма? Саш 3. Не бөлүнүп кете ма? Sınama o kızı da sınbay mı? Sınbayt. Kuzlar. Ortaya da kuzlar. Nacide 3. Nacide bizde ne? Bir sütik var ya. Yendi karanızlar. Yendi bu kalay nömürliğimiz degen sürak edet. Nömürliğin kezde jalpa. Mına radikal bul. Jaray mı? Bunun adı metil radikalı. Осы месил радикалы қай жаққа жақын тұр? Қай көміртекке жақын тұр? Мына жаққа жақын тұр ма? Мына жаққа жақын тұр ма? Екеуіне де бастайсыз, любойдан бастайсыз. Екі жағына да. Иә, екі жағына. Сондықтан өзіміз білеміз. 1 2 3. 1 2 3. Радикал қаншада тұр? 2-де. Радикал 2-де тұр, иә? Бәрі радикалымыз екінші көміртекте тұр екен. Сондықтан біз оған уайымдамауымыз қажет болады. Сонда біз бұның атын атаған кезде мына радикал екінші көміртекте тұрғандықтан 2 метил 2 метил пропан. Мына пропан тізбек айтасыздар, жақсы ма? Ұзын тізбек көміртек 3-ші болғандықтан көміртек 3-ші болатын затымыз бізде қандай қосылысы пропан еді. Сонда 2 метил пропан. Ya. Пропан. 2 метил пропан. 2 метил пропан. Сонда сізде жалпы енді қараңыздар, мына жерде қатты қиналатын нәрсе мен қазір мен мысалы мұғалімдерді оқып жатырмын, мен завочный бітірген мұғалімдер бар. Сосын жаңағы биологиядан сабақ беріп жүріп, мамам жоқ химиядан сабақ беріп жүрген мұғалімдерді оқып жүрмін де. Солар осы именно радикал неден изомер жазудан қатты қиналады екен. Жалпы оқушылар кезінде өзім де қиналғанмын деген сияқты. Енді бұл радикал. Сонда ше. Қазақстан да химиктер аз деген сияқты айтып тұрсың. Жоқ, аз емес. Иә, жалпы саны аз. Бізде ауылды аймақтарда мысалы маман тапшы, өте тапшы. Себебі мен 3 жылдан бері Ордабасы деген ауданда жұмыс істедім. Балдарды мұғалімдерді оқытым. Сол кезде мамандар жоқ болғандықтан анау болмайтын химияға мүлдем қызықпайтын мамандар сол ауылға барып сабақ беріп жүрген жайы бар да. Сондықтан бізде аха. Жай сондықтан. Сондықтан сіздерге айтарым, именно мына радикалды жазған кезде, нені изомерді жазған кезде, егер бутанның изомерін жазды десе сізге, міндетті түрде көміртек 4-те болу керек. Қалай жазсаңыз да көміртектің саны 4-те болу керек. Қалай жазсаңыз, қалай қисайтып жазасыз ба, былай қисайтып жазасыз ба, разница жоқ. Көміртектің саны не істеу керек? 4-те болу керек. Онда бутанда бізде 2-ақ изомер бар екен, жарай ма? Анандай бола ма? Осы да шағы бутанда 2 метил деп сесек бола ма? 2 метил эл бола ма? Солай. Солай бола ма, болмай ма? Жо, бұдан артық бола ма? Мысалы қалай? Былай ма? Бола ма. Көміртек мына жаққа жазсаңыз да бәрі 2 метил болады, жарай ма? Көміртек екеу қылып ше? Көміртек екеу астында 2 метил түсе ма, болмай ма? Былай ма? Иә. Былай болмайды. Ол кезде ортасына болады. Енді қазір осында бір бұтанда түсініпті ғой. Енді олай болу үшін кім? Кім еді есіміңіз? Айдын. Абылай. Абылай ма? Абылай қара. Егер сен дәл сол этил радикалын жалғайын десең, көміртектің саны 5 болу керек. Және ол этил радикалы жалпы 5 болғанда дәл ортасына, 5 6 болсын разница жоқ. Дәл ортасына жалғанады ол. Короче, сыну керек қой, ана көміртектің біреуі. Енді қараңыз, енді дәл осыны ашайық енді. Ашып жазайық. Негізгі тізбек деген ұғым бар, өте керемет сұрақ қойдым, маңызды сұрақ. Мынаны біз ашатын болсақ, жалпы. Саш 3, саш 2 деген радикал болады. Мына бізде метил радикалы, жарай ма?
Yani şu zaman gezdik soyay. Yine de karangız var. Var. Ben su tiklerim koyu olay. İki, bir, sağışı, iki, sağışı, iki, sağışı. Mına, mına o digerimiz bizde tağıda tüsünmeyi yanadan girgendir. O, mına radikal. Yine de karangız. Negizgi tizbek degen uğun var ablay. Sonu biz karalım gerek. Negizgi tizbek bizde. Mana bolalar, negizgi tizbek kömürtek san neşe? 5 yu. 5 yu. Sosun negizgi tizbek bolaladı bizde? Asla. Mana. Kalay sanatlarınızda 5 yu bulup. Ya. Jaray mı? Sonunda siz bulay alsanız mana radikal bolup kalat sizge. Eğer uzun tizbekte kızıl men algan kezde ol radikal mına bolup kalat bizde. Bäri radikal ne? Bizde 1, 2, 3, 4, 5, sonunda bizde 3, 7, 2, 4, 5 pentan boladı. Al eger karanızlar. Ben olsun, kaytan birden tüsürüp ketesilayın sizlerge, şutoba, eşkanda bizde nidaruzumet. Eger radikaldı, bulay jalgaytın bolsanızlar, abulay. Негизги тизбек кайсы болот айтыңызчы? Блайн болот. Саш 2, нау блайнан болот. Узун тизбек. Узун тизбек блай болот, жарай ма? Осын айтасыздар го. Мына радикал болуп калат. А. Кимда так. Энди караңыз, мен табир нерсе түшүнөйүн жазайык мынаны, э? Саш 3 Саш, С2, H5. Көп қателесетініміз осыдан. Сол арқылы біз бір балды жоғалтып аламыз. Егер мынаның атын ата десе сіздер, изомерді дұрыс білмесеңіздер, бүйтіп атайсыздар. 1, 2, 3, 4, 5. Яғни 2 етеу пентан деп атайсыздар ғой. Бұл дұрыс емес атау. 1, 2, 3, 4, 5 пентан емес па? Жоқ, мына радикал болмайды ғой сізде. О, бұл мына ұзын тізбек болып кетеді. Мына ғой ол, мына сияқты жазып. Мынаны біз мына бірінші тұр ғой. Мына екінші. Екеуі бір нәрсе, жарай ма? Я, тең. Кім түсінбеді? Мен. Сіз түсінбедіңіз бе? Түсінбесеңіз, онда басына жазайық онда. Бір. А екі жақта бесеу ғой. Қаз айтам, бесеу ғой. Біреу біріккен, біреу бірік ашылған тұр ғой. Иә, біреу бір көзіңізді бітіп ашып тұрсыз, біреуін жап жұмып тұрсыз ғой. Иә. С2 H5 дедік, е? С2 H5 дегеніміз біз жаңа айттық, оны ашып бас ашып жазатын болсақ. С3, С2. С3. Саш 2 дедік, е? Саш 2. Дұрыс па? Иә. Жаңа түсінбей жатқаныңыз? Мхм. Аха. Енді қараңыз, біз мынаны жазайын деп жатырмыз. Бит жазап отырық. Мына деген сөз бізде, ол мына деген сөз. Түсіндіңіз бе енді? Аха, білемін. Енді қараңыз, бізде ұзын тізбек бізде мына болады дегенде сонда. Мына жерде тізбек мына болады. Мына бізде радикал болып қалады. Егер жаңағыда мынаны 1, 2, 3, 4, 5 деп номерлеп, 2 етил деп айтатын болсаңыз, 2 етил пентан десеңіз, автоматически сізде бір балыңыз жоқ деген сөз. Именно осындай нәрселерді УБД-да береді сіздерге, чтобы сіздерді функционалдық сауаттылықтарыңызды тексеру үшін. Ал егер сіз мына ұзын тізбек деген, изомер деген нәрсені дұрыс түсінген оқушы болатын болса, ол кезде сізде проблема болмайды. Сокон жазып бере саласыз ол кезде. Мынаны айтасыз да мынаны аласыз да. Мына сізде радикал болады ғой сонда. Мына ол. Барды ма? Иә. Иә. Әлде шапалақ керек тұр ма? Жоқ. А, сен. Сіз нені жазып, бутанды жазып қой, иә? Иә. Енді бізді қай қосылса 5-сі? Пентан. Пентан, аха.
Пентан. О, костым. Сабес. Еврика. Апай бір тегім бір неге қосқан еді. Сөйлемейіз, ресіре таққа. Сабес, аш он екі. Кеттін, сау. Айжан. Ама жай сөйлем дағысын есіне. Пожалуйста. Дауысты өшіріп қойсаңыз әлі, немесе шуламасақ. Аса қадірменді жаңадан келген оқшы. Пентанда жалпы 3 изомер бар. Шу. Жазатын болсақ 1, 2, 3, 4, 5. Сыртында SH3, SH3, ортасында неде? SH2, SH2. Бұның аты қандай болады? Норда. N. N пентан. N пентан болады екен. Бірінші изомер екен болды, жарай ма? Екінші изомері. Көміртектен саны неше болады? Төртеу. Көміртектің саны төртеу болады. Бір изомер болады, да? SH3 дейді. SH3, SH, SH2, SH3. Бұл нөмірлейміз, мына радикал. Қай жаққа жақын тұр? Қай жаққа тұр, е? Сонда 1, 2, 3, 4. Сонда бізде 2... Метил. Метил не болады? Бутан. Узын түзбек бізде төрте болғынтан ол бутан болады. Бутан. Аха, молодцы. Үшінші замері. Енді қараңыздар. Бір нәрсе көрсетіп кете салайын. Жексан. Мына жаққа жалғай алмайсыңдар, жақсы ма? Бұл жаққа жалғағанның өзінде сіз номерлейсіз. Оң жақтан бастап. 1, 2, 3, 4 болады. Бұл да жаңағы біз екінші изомеріміз болды. 2 метил бутан болды. 4 бутан. 2 метил бутан болды. Бәрі мына екінші изомер болды. Жақсы ма? Бұдан артық жалғай алмайсыздар. Үшінші неше болады көміртектің саны? Үшеу. Көміртектің саны үшеу болады. Радикал бізде SH3, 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 SH3. Яғни құрамы бірдей бәрінің С5H12, бірақ құрылыстар әртүрлі болды. Сонда оны изомер деп атайды екен. Атауы бірдей екен. Пропан. Енді қараңыздар. Номерлейміз 1. 2, 2, 2. Пропан. Сонда 4 бутан ба? 2, 2. Не болды? Метеу. Екеу деген сіз Баймұрат ағайдан екеу болса ол Ди деп аталады. Жақсы ма? Ди Баймұрат. Баймұрат ағадан алтау болса Гекса. Баймұрат ағадан Пента. Ау? Қайтадан қайталап жүрміз, түсінбей отырмын. Егер мына қараңыз, мына радикалдан екеуі тұр ғой мына жерде. Мына радикал, мына радикал, иә? Аха. Ол Ди деп аталады да? Екеуі болса. Ди. Үшеуі болса Три болады. Төртеуі болса Тетра болады, бесеуі болса Пента болады, алтау болса Гекса болады, кепті ары қарай кете береді. Біз айттық қой басында анау алкандар жаздық қой. Дека деген сөз ол он деген сөз. Он. Сонда 2, 2, диметил. Не болады? Пропан. Пропан. Пропан болады. Пентан түсінікті ма? Бұдан артық енді изомер жазамын пентанға. Сонда пентан бутанда 2 екен, пентанда 5 екен, е? 2 екен деген ғой, 3. 3, 3. Аха. Келесі. Пентанда 5. Гептанда көп. Гептанда біз келесі бізде не? Гексан. Гексан, е? Гексан. Гексан. Ай, осын біреуін жазып, одан кейін алынуы деген химиялықтарын қарастырайықшы. Жо, бүгін ондай нәрсе қарастырмаймыз бүгін. Бүгін тек қана осы осындай ма? Гибридизация деген. Сабақ бітеді. Гибридтену деген. Енді қана сау. Бітеді ғой бүгін ағай. 14. Бұда бізде 5 изомер бар екен. Сол жатты. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Sen kutekler yazmayın, jaksı mı? Kankası jaksı. Bu yerde bizim için bunun adı N geksan. N geksan. Aha. İkinci zamiri. Birinci zamiri olsa, ikinci zamiri. 1, 2, 3, 4, 5. Na radikal bizde. Na radikal. Sonda bizde radikal 1, 2, 3, 4, 5. Radikal bizde sol jaka karay. Sonuktan bunun atı 2 metil. 2 metil pentan. Pentan bol. Pentan. Aha. Üçüncü izomері. 1, 2, 3, 4, 5 bol tağı da. Енді біз мына үшіншіге көміртек жалғаймыз, е? CH. CH табру. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 6 ал, е? Мына радикал 3-те тұр, сондықтан 3 метил. 3 метил. Метил пентан. Аха, 3 метил пентан. 4-ші изомер бізде. Көміртектің санын нешеге түсіреміз? 6, 4. 4 ke tüsüremiz kömürtektin sanı. CH3. CH3. 2, 3, 4. Bunun adı bizde 2 de jalğanız. 2 de 3. 2, 3. Диметил бутан бол. Диметил. Ага, диметил. Бутан, бутан. Негізгі тізбек үшеу бақ мына жерде. Аха. Енді 5-ші замер. 1, 2, 3, 4. Мында сау қарап. Саш 3. Саш 3. Аха. Ас үште жалғаймыз, сонда мына радикал болады бізге. Мына радикал. Мына бізде ұзын тізбек. 2, 2, 2, 2, бутан. Аха, 2, 2, 2, 2, 2, 2, Бутан. Бутан. Аха, сонда неше екен бізде бұда? Бұда 5 замер бар екен, 5 замер. Аха. Енді қараңыздар, мен қазір уже гептандықын жазып беремін сіздерге. Өзіміз істейміз бе? Гептандықын жазамыз да, сосын қараңыздар, гептанда бізде үйге тапсырма уже, бүгінгі тапсырма, ертең тапсырманы берсеңдер болады ертеңге. Бірақ жазу керек, екі Ағай, бізге ертең не ғой? Енді ертең кешке дейін маған жіберсеңіздер, мен сізге тексеріп беремін, жарай ма? Аға, хорошо. Қараңыздар. Бізде бүгін сабақ бітеді емес пе, ағай? Енді ертең бітеді ғой сабақ. Енді бізде марафон басталайын деп жатыр ғой. А, алды. Марафон жалпы полный курс бастан аяқ. Мен өзім өтем. Бастан аяқ 2800 теңге тұрады. 2800 ақ теңге, чтобы мен өте аз қойдым, чтобы балалар кішкентай оқысын ішіне. Бесплатный сыйлық. Ай, сонда 2800 теңге ма бар болғаны? Иә, 2000 бар болғаны 2800 теңге. Бүткіл курс. Мен сіздерге барымды берейін деп жатырмын, чтобы сіздерде кішкентай білім алса екен деп. Қашаннан басталды? Вторниктен басталады. Сол вторникке дейін уже төлем жасалу керек бізге. 2800 теңге. Бір группада айттыңыз ғой. Аха. Төлем жасап, чегін жіберіп қойсаңдар, мен сізге марафонның группасына қосам да, бізде прямо осындай сабақтар болады. Прямо біткенше, яғни бейорганикалық химия және органикалық химия толық деп шығамыз. Енді қараңыздар, бізде 7-ші қосылыс бізде не еді? Гептанда бізде 9 изомер бар. 8. Октан. Октанда бізде 18 изомер бар. 9. Нонанда 35 изомер бар. Деканда, егер мына деканды мықты жазып тұрсаңдар, вообще кереметсіздер ше. 70. 75 ақ изомер бар. 75 изомер. Егер осы изомерлерді толық жазып шыққан оқушы болатын болса, былайша айтқан кезде органикалық химия оған проблема болмайды ғой. Ау? Он декан қанша? Декандығы 75. Он декан, он. Оны білмеймін мен, оны қарау керек исправочникті. Өте көп. 300 бір нәрсеге деген келіп қалды. Органикалық химияны ашсаңыздар, соның ішінде тұр. Жақсы ма? Жаза берсең, ары қарай айтып кеттің ғой. Сонда әрбір бір деканның өзінде 75 қосылыс болып тұр ғой деканда.
Ол ары қарай кете берсе, оның изомер саны көбейіп кетеді деген. Сонда оның көміртектің саны көбейген сайын, оның изомер саны да көп екен деген сөз ғой. Мысалы, сіз көрсеткенде қойып жазамыз ба? Дәл мен көрсеткен сияқтысыз. Енді де соңғы ағайындылың болса, органикадағы этандардан өтесіз ба? Алкандарды? Гибрид. Гибрид. Гибридтен өтіп шығасыз, қатты. Гибридтен ЕСП, ЕСП 2, ЕСП 3 деген қайдан шыққан білесіздер ме? Білеміз. Қайдан шыққан? Байланыстарына байланысты ғой. Мысалы, кеңістікте орналасу емес пе? Пост байланыс. На, ес деген не, п деген не ол? С элементтер және п элементтер. Аха. Онда өту керек. Иә, енді. Көміртек, например, метанды алсақ болады ғой. Жоқ, алкандарда ЕСП 3, неде алкендерде ЕСП 2, алкендерде ЕСП. Көп кемейді негізі, иә? Жоқ, бұл маңыздысын түсіну керек бұл жерде. Сіздер қараңыздар, тестке дайындалмаңыздаршы, пожалуйста, бір білім алуға дайындалсаңыздар, тестті алып тастаңыздар, Алла қаласа, жарай ма? Енді көмір конфигурациясын жазуым керек. 1S2, 2S2, 2P2. Мына бізде болмай тұрған. Ұяшықтарға салатын болсақ, мынада екілік, ой, қарама қарсы, екілік тұр, мынада жалғыз электрон. Бұның жалпы валенттілігі қанша болып тұр? Көміртектің валенттілігі? 2. 2 валентті және 4 валентті болды, ә? Енді қараңыздар, көміртек егер қозбай тұрып, мына 2S2, 2P2. Мына жерде көміртек 2 валентті болып тұр. Бізде, бірақ бізде органикалық қосылыстарда көміртек 4 валентті көрсетеді. Енді қай кезде көрсетеді? Ол мынаған байланысты. Мына егер сырттан бір энергия беріп, мына жердегі бір тұрған бір электрон бар ғой. Осы электронды толтырамыз да, оны мына XYZ деген ұяшық тұр ғой. Осы ұяшыққа жылжытамыз, қоздырамыз. Қозған күйде мынада бір электрон болады, мына жерде бір электрон болады. Мынада бір электрон, мынада бір электрон. Сонда мына S, мына P. Сонда суд қараңыз, SH 4 десе, көміртек 1. Біреу? Я, сутектен неше? Сутектен 4. 1S1. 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 Мынада бір ұяшық бар, бір электрон бар.